Шаһарда нәзік жандылар мерекесіне орай ерекше бала тәрбиелеп отырған аналардың құрметіне мерекелік шара өтті. Жиынға қатысқан облыс әкімінің орынбасары Ұлықбек Тіналиев аруларды мерекесімен құттықтап алғыс білдірді. Айта кетейік, шараны ерекше балалардың ата-аналар одағы республикалық қоғамдық бірлестігі ұйымдастырды. Өңіріміздің түкпір-түкпірінен келген 50-ден астам анаға түрлі сыйлықтар үлестіріліп, құрмет көрсетілді. Айта кетейік, ерекше балалардың ата-аналар одағы түрлі диагноз бойынша мүгедектігі бар жандарға олардың отбасыларына көмектесіп келеді. Маңғыстауда бірінші рет ерекше бала тәрбиелеп отырған аналарды көңілін көтерсін, көңілі бір аулайық ерекше бала бағып отырып үйде отырған аналар болғандықтан осындай құттықтайшы көңілін көтерейінші деп бүгін мерекені ұйымдастырғанбыз. Сол мерекеге бүгін енді 50-ден ана келіп отыр. Бұл бүкіл Маңғыстау бойынша Бейнеуден келіп отыр, Қарақиядан келіп отыр, Түпқарағаннан, Шетпе ауданынан барлығынан келіп отыр осы Маңғыстау бойынша. Жалпы негізі менің мақсаты қоғамға қосу, ерекше балдарды үйде отырғызбау. Қоғамға қосу, инклюзивті мектеп ашу, ол жоң шатта қосылып, жаңа айтып атырмыз барлығында. Со инклюзивті мектеп тек қалада емес, райондарда, аудандарда болса екен деген ұсынысымыз бар. Аудан әкімдерінің, жаңағы облыс әкімдерінің қолдауымен оның барлығы шешіледі деп ойлаймыз.